Кірлеп кеткен, иісі шығып, әртүрлі тамақ, әртүрлі салаттардың иісі шығып кеткендерін тазалайтын боламыз. Көріп тұрғандарыңыздай, дәл осындай болып кеткен. Қоңыраушаны басып қойыңыздар міндетті түрде. Бірінші болып көретін боласыздар. Каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпағайсыздар. Әртүрлі тамақ иістердің шығып кеткендерді лайқап, осындай тазалайтын боламыз. Тап-таза қылып иісін кетіретін боламыз. Міндетті түрде менің каналыма жазылып, лайк басуды ұмытпағайсыздар. Қоңыраушаны басып қойсаңыз